Исәнсіз сіз ТНВ телеканалында сілешірге уақыт тапшыруын қарайсыз менім есімім Лилия Қадырова. Танылған блогер болу үшін ғады сұллар бар. Скандал адымнар ясарға провокацион контент жүрге ғана керек. Ә видеоблогта контент болдыру бүк жеңіл үш түгіл. Арслан тәхәлісі асында әшіләуші Райл Арсланов қолына гитара қам баян алып, өзінің харизмысы білән язылышларына әсір еткен миллионлы аудитория жиярға үлгірген егіт. Бүгін ісі аны 3 миллионнан артық қолланышы дайыми рәуіште қорап бара. Бүгінгі қунағы біз жүрші композитор, хижіні музыканты проектының авторы Райл Арсланов бұлыр. Ерегімнің яғына, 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 үшім сүйген ярма, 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 ең бәхетлі барма, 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 күңілім сені ашқына, жоғына. Сәлем, Райл. Сәлем, Лилия. Әйде танышабызды шулайық дұрыс түгілдірінде, шынки син біздің Татарстанның ең популяр блогері YouTube-та десемді елғышмамдыр. Әймі? Әлі мен білмей тұрған күшілерді бар. Құрыш бай, десек бұл айы. Шынки мұна сені интервьюға шақырғаш, менің ғайлә енді күш келді. Менің ғайлә күшілер арасында да сен айызылған күшілер бар екен. Қызық екен? Қызық екен, айы. Әлі Ирақтан башлайбыз. Сен енді біздің Татарстанның Жәлел бистәсіннен анда туып өскенсің, әти әнең анда, қамына интернет кіргештің, сені яндыра башлай блогер болу идеясы. Әйдә шул вақыттан Ирақтан башлайбыз. Әйе, әлбәттә, менә үйде интернет барлыққа келгеш, мен интернетта бүтән дөнья күрдем инде. Анда төрле гитаристлар, музыканттар үзләрен кертеп бүтін дөньяға күрсәтәләр иде. Мин дә шуның белән кызыксынып киттем, төрле гитаристларга карап, өзімә гитара алырға сұрадым әнилерден. Шул вакытта ауыз гармунда да уйный башладым. Һәм бүтін уйнаган көйләремне тегендә монда чыгыш ясап интернетка кертә идем. Әйдә бу урында ирен гармунында берәр җыр. Синнән. Уйнап карыйк. Менә үзем белән алып килдем. Ой, рахмәт. Шундай күңелле булып китте, рахат булып китте. Ирен гармунда син шулай үзлектән өйрәндең инде. Әйе, бу инструментка официаль клиентләрдә я институтларда укытмыйлар, музыкаль мәктәптә дә, чөнки бүтән инструментлар бар инде. Моны үзем үзләштердем интернеттагы төрле дәресләр карап. И шуңа тоже битбокс кушып уйныйм инде. Бүтән җирдә хәк кыстырам бугай. Һәм кешеләр шулай ук бик рәхәт реакция бирәләр бугай синең шулай уйнап бәрүңә. Көтмиләр, чөнки бәләкәй генә инструменттан шундый куатлы, байлы тавыш чыга. Аннары өстенә битбокс керткәндә алар ышанып та бетми, бер кеше шундый тавышны чыгара ала икәнен дип әйтә. Менә Япониядагы роликың шулай ук синең популярлардан, әйме? Анда син нәкъ менә шул ирен гармонда килеп менесің ғой. Әйе, түрлі орамда йөри торган япон кызларына келіп, әзірек аралашып, аларға ойнап көрсәттем, алардың реакцияларын яздырып, мен шул шетелләрдә Франция, Нидерланды, Швеция шәһәрләрендә төшердем, Турциядә, Грузиядә булдык. Шул
Ял итерге барганда, былай, саяхат иткенде өзім белән алам. Скажи, где ты, как далеко, я знаю, ты меня там ждешь. Башта музыка белән кызыксыну булдымы? Әллә киресенчә интернет музыка белән кызыксынуга алып килдеме? Юк, музыка инде минем туғаннан берле десек була, чөнки минем бабайым баянда гармунда уйнайды. Кам гармунда уйнарга, баянда уйнарга шулай бабайың үйрәтсен. Аннан башлады, башланды. Барсы да мен аның артыннан қабатлап, тоже бернишә тиге килер үйрәнеп, бик яраттым. Моны әбиләр күреп, әниләр музыкаль мәктәпкә бирергә булдылар инде. 8 яшымда. 7-дә алмадылар, чөнки мин бәләкәй идем. Баян бик зур бит инде ул авыр инструмент. Құрал шоңа көре 8-дегіне 8 яштай берділер. Ләкин 5 елымны күшке оқы бітірдім. Ол вақытта байында бөтен ойнамым дейіп ерейдім. Шынки нұға ұрыйды, хам яратқан күйлерінің үйретмейлер еді. Шул классик күйлерін, е, халық күйлерін үйретелер еді. Нәрсе тиеш музыка мәктәбінің программасында? Әйе, программ бойынша. Еш кішілерге олыша бітті. Әйе, әйе. Шыма көре менің ташлысы да келген еді. Өзімнің дневнигімні яндырып, балконнан да ташлаған едім. Бұшқа бармайым деп. Әйе, анда үшлілер, екілілер көбейіп кетті. Мен елерге көрсетмес үшін ташларға болдым. Мектептен соң сен консерваторияға барға болдың. Енді башқа вариант болмағандыр да енді шынхатлық музыка білен. Жинленіп өскен ғайлердегі малайға. 10-шы класқа қолғаш, сойларға керек еді бетінде, келешек тұрмышымның нәрсе білен бейлерге. Консерваторияны сойлап алдым, шынки ол шындай зур академия бетінде, статус, и анда музыкаға қотырақ ұқыталар Сәнғәт институтына қорағында. Ләкин Сәнғәт институтында енді көбірек шығышлар ясарға, оралышырға үйретәлер, анда да өзінің плюслары бар деп шутлайм. Шулай консерваторияға кіріп кеттім 2013 елда, 11 класс бітіріп, Жәлілде. Ну, оқу ауыр болды енді. Алай бір кімге де ішлерге кеңеш бермеймін. Йоқ, күлетіні бітіріге керек, әлбәтті. Күлетіні бітіріп, оқытырға да бола, консерваторияға да кірмеске бола. Меңа нық ауыр болды, шынки онда олар күлетті оқыған кішілер үшін дәуам ету бетінде институт дәрісләрі. Менім үшін ол яңадан. Музыкал мәктепіне екі тапқыр бітірдім, ләкен онда дәрісләрі юғы еді. Гармония, хам бөтен түрлі ауыр дәрісләр. Мен аларыны күшке өзләштірдім бірінші курста. Друзья, сегодня произошел эксцесс. Перед моим самым выступлением выключили свет и пришлось играть под баян. Выкручиваться одному. Сені бік жеңіл оралашасың, сенің видеоларыны қарағанда да, сен шетелге барып түрі аласың, анда да тігі орамда өзіңнің бік еркін тұтасың, жеңіл оралашасың, шетелерді шулай оқ еркін оралашасың ингіліс тілінде. Міне бұл оралашы ол шулай оқ бет, міне бік көп жүршілер, бік матур жүрлаған жүршілер, мәселен, өзләрі еркінләп оралаша алмай, матур етіп фикірін білдіре алмай, гәрші бік көңілінде матур жырлар яңғыраса да, емі? Әміне бұл оралашу қа музыка, ікісін бірге матур етіп алып бар ол, қайын келді? Менім әлекі видеоларыны қорасақ, екласташыларымдан сұрасағыз, мен бік ябық күшейдім, сүйлеша білмейдім, өз үстімнен бік нық көп елар ішледім. Блогерствоға шоңа зұр рахмет айтасым келе, шынки ол сүйлеушіні бік қаты өстіре. Шынки сен камера қошылғайш қорықмасқа, аңын білен сүйлешірге, оралышырға үйренесін. Бік көп дубльлар түрдім енді мен өз вақытында.
Ұшамайды башта өзің? Ие, бірнешікті. Сейләуім дұрыс түгіл, ойнағанда елғышасын, яңадан-яңадан 3 сағат бойлап бір кайверні түшірейдім мен ол вақытта. Шоңа көре, мені өзімнің блогымды мен өстіріп та бардым, олда мені үйретіп барған сымал болды, шенке монтажыны өзіме тұры келдішілерге жәлілді ол вақытта. Білмейдім кімге айтырге. Интернетта есімнер берерге керек видеоға дұрыс еттіріп, видео олға кетсін үшін, кішілер қорасын үшін. Анары камераға сөйлешірге керек, жырлар үйренірге керек, сценарий түзірге керек. Өзіңе өзің продюсер. Әйе, міне шолай. Нақ шолай. Шоңа көре, сторып біткенміндір деп өлемінде. Қатта міне башында онды күші түгіл едім. Нық, ябық, қам сөйлешмей тұран күші. Қазірді мәжіліслерде тіге қонаққа барғанда мен бек сөйлешмейінде мен тыңлап қона отырам. Әміне камера бөлін бәйлі е... Камера сенің тема енді. Ну, олай да десек бұлай. Әміне бардыр бәлкі бүгін телевизор артында е, болмаса YouTube-ның қорап отыра тұрған мәселі әміне шынды кіші аның да жырлысы келедір бүйкінің, ғейме, аның да сүйлер сөзі көптір. Ләкен мен әшіл бірінші адымны башылар үшін нәрсе әшілерге керек? Музыка білен бәйлі болса, түшіріп барарға керек енді өзіңді бірінші шырақта. Көбісі камерадан да қорқа бет. Қар бір бізді қазір телефон бар. Көбі біз қазір блогерға еленіп бара. Теге өзі де сезмейші, шенке біз бет. Міне мұнда бүгін болдық, дегенде болдық. Фото, видео кірте башлаймыз. Қар бір біз блогерға еленіп әтті. Шоңа көре қазір күкінде ол жеңілірек. Ол уақытта бізге сәйір қорайлар еді теге видеоны. Телефоны көтеріп ергенде, өзіңді түшіргенде, телефон білен сөйлешкенде бігірек бізде мұнда. Мәскеуде ертерек. Ол стереотип. Жәлілді бігірек те деген. Жәлілді өзімде қорқайдың нәрсе ойларлар деп. Сонда көре орманда түсіредің видеолар. Орманда? Ну, кіші болмаған жерде енді. Өзің түгі... Бару жақшысың мидір енді? Әйе. Ұяласың? Ұялайдым, әйе. Кіші болғанда. Әміне ғайла үйде нәрсе деп айтылар. Әй, олам керек мән үш білін шығырланмесіне мәйінді. Уақытың әрәметмәйін айттелер едім шылай. Әлә керісінше, олам үйде сенің бір кейбәт келіп шыға деп шылай тілектәшілік білдіріп тұрайды мә? Яқынларың. Қаршы бір қошанда келмәділер. Нәрседір шілей, нәрседір түшірі, ярар. Ижат білін шығырлан бұлай камера қойдың да, өзіңді көрмейсің бетінді. Ол уақытта әлі күзгеде қояйдым, түге өзімді көрер үшін. Ол уақытта камераларының экраны көтәрілді. Фронталды бұрып қой болмай? Әйе, әйе, селфи дегені бір үйгейді. Шоңа көре, ол уақытта бұлышта сұрайдым, бұлышырға. Бұлай, қоршы келмейлер еді, башында бір сөзді айтмейлер еді. Анларсың енді міне бірінші миллионнар просмотрлар кеткеш. Олар сізді... Бұл малай тәккіне ермей екен? Әйе, бұл екен түгі мүхиміш, просто ойыншық қана түгіл, дейіп көрділер, сізділер, ол уақытта менде консерваторияда оқиыдым. Бігіректен монетизация башланғаш болған дәрі, айма? Ақша кіре башланғаш, әйе, үлкен кішілер оңлы башлайынды, ойыншық қана түгіл, өз ешінгіне. Шылай, өзімнің яратқан ішімді топтым дейсен бұла. Аларда қызықсына башлады видеоларымды қорап баралар қазір бүтінісін. Түрлі комментарийлар меңа өзіме айтып баралы, бұлай ішлесін, яқшырақ болар еді деп. Кенгешілер берелер, шоңа көре қазір өзілері де қатыша.
Әліге мізгілерді тапшуы бізнің партнерын есіпізге түшірсәк тә ұрынылы болыр. Сіздің көзләрігіз яқшы көрәмі, көзләріні қазір құлай бәйеден бейк яқшы табипларда дауаларға мүмкін. Операция 12 минут ішінде ясала. Зенин ұрамы 1-ші ерт адресі бойынша орнашқан Омикрон клиникасына рәхим етігіз. Толырақ һәм актуаль мәғлімет білән omikron.ru сайтында тоныша аласыз. Популярлык алып киткән видеоларың ул җирдә түгел, баянда түгел, менә армиядан куелган видеолар булган, әйме? Армиядагы видеолар, ләкин алар да музыка белән бәйле, әйе. Чөнки армиядан сирәк видеолар чыга, анда телефон ярамый, телефондагы камера тоже ярамый. Ну, син кошапса? Кошып кына теге определённый моментта гына чырып алайдым мин аны. Ауыр иде, беренче видеоны сүртергә дә куштылар, ләкин аннарсын нишектер инде сүз әйтми башладылар инде. Әкрен генә бер-икене төшереп барайдым, ләкин хезмәтемнең азагына җиткәндә өстәге кешеләр күрде булгай, аларның теге дәрәҗә буенча инде. Һәм әлегә диделәр, тагын дәвам итә башласын. Шунда мин инде туктатып тордым. Ол вакытта без җиңү парадында Мәскәүдә катнаштык. Син барабанда? Медаль дә алдым әле. Әйе, барабанда мин уйнадым. Оркестрда идек. Шундый хәл, курыкмыйча төшерә идем. Мин үземнең блогымны 2010 елда башладым да, һәм бер айга да туктатмадым. Армиядә булганда. Бер айга да туктатмадым. Бер айга да. Туймадың да? Туймыйм инде. Бу минем максатым иде үстерергә, бу минем шундый хыялым иде үсәргә. И бер башлагач таштысы килми иде. Армияга инде мин киткәндә нәрсә булыр микән инде блогыма дип уйлый идем, чөнки күпме эш калды үстерүдә. Шуңа күрә мин монда да бер план корып җиптердем. Баштан ук киткәнче бер 20 видео төшереп калдырдым һәм аларны автопубликацияга куйдым. Мин кермим, ә видеолар чыгып бара һәр среда сайын. Мене. Алар беткәч, уйларга туры килде. Чүргә туры килде. Әйе, күбрәк төшерсәм, может, теге тагын да популярак булырлар. Тизрәк, тизрәк булырлар. Әйе. Яки киресенчә яуып куйган булырлар исен тизрәк. Иксенең берсе. Ансы да булырга мәҗбүр. Мөмкин. Һәм менә бу армиядә төшерә башладың, кайткачтан инде тагын дәвам иттең, һәм менә сине чынлап торып таный башлаганнарын кашның алдың. Бәлки ниндер бер махсус видео булгандыр ул. Махсус видеолар бар, аларны әйтеп китә алам, ләкин беренче нык тану армия вакытында башланды. Армиядан соң дисә була. Мин киткәндә үземнең бер популяр социаль челтәрдә 13 мең язылышы бар иде, кайткач 60 мең иде ул вакытта. Бер ел ишендә. Бер ел ишендә, әйе. Минем видеоларны төрле пабликларга тарта башладылар. Армияда матур итеп бу җырны җырлады, бу җырны. И шунда башлап хезмәт вакытында безгә бүтән частьтан укырга килделәрме инде, бер полковник килде. И алар офицерлар таныш бит инде бер-берсе белән. Бу офицер безнең дирижерга күрсәтергә булды видеоны. Анда мин идем. И шуннан соң бик каты ләккән иде. Шуннан соң аңладым инде, что менә минем видеолар бик популяр. Ләшеп китте. Армияда да, бүтән армияларда да карагач. Менә эләккән иде дисәң, эләккән ул нәрсә эшләтәләр анда? Бәрәңгеч сарттыралармы? Аджумания, әллә йөгертәләрме? Нәрсә эшләтәләр? Ул эләккәчә инде. Миңа объяснительный яздырттылар. Видеоны бетерергә куштылар. Мин аны яптым. Син яра-яра дидең дә, яуып куйдың инде. Ябып куйдым, әйе, башында. Бетермәдең. Ян,
доступ по ссылке деген темір бар. Оларады білмей. Оларға айтмады менде. Нәрсе болды мекен. Түрлі шілер құштылар енді. Анда, білмейм, жаза үшін бұлайда қар күн шышлей біз шоңа көре. Көбірек үш бергендердер енді қазір істәт өгіл. Анда қор күрірге, нәрседір тошырға. Шынды үшлер. Түге біз күні бойы инструментта ойнап қана отырмадық. Ну, ертен дегі гимн ойнесін. Түртілерді шол сбор-развод деген уақытында барабанит дейді менде, суғайдым барабанда. Деген маршировать еттер үшін шол. Ақу айтқаннан сын енді бүтен этабы менің башланды. 2019 жылда концертлар қоя башладым. Хәм экспериментлар, яңа рубрикалар жасап қарарға ойладым. Шынки маңа қадар мен дәрісілер, гитар білен бейлі кайверларғына түшірейдім. 2020 жылда мен 2 яңа рубрика менің бек қатты кетті. Біріншісі мен Бауман ұрамына шығып, гитара осып, кішілер білен оралаша башладым, оларыны түшіріп, любой жыр-жырлайдым. Міне олар янына келем, олар мен бірі тонылған жыр айта, мен оны жырлап қоям. Хам міне шул видео 8 миллион просмотр жиды менің блогымда. Бұл сенің өзінің идеям, әлі бұл енді маңасы популяр айбірі ма? Я оны бір точно ойды, мен бірінші ол рубриканы башлап кеттім. Әнші үй алмасқа? Ой, нығауыр болды. Екі күн шықтық біз. Бірінші күнде мен шул қадар үй алайдым. Кішіге келіп, неседір, құмашаулап берірге. Шуңа көре бек әрсіз болмады бұл фрагментлар. Виялы десек бұла. Екінші күнге енді нешіктір, әй, нәрсе бұла шул бұла. Шықтық, қанда кейіпті яқшайды бек әйбәт түшіру болды, түшіру күні. Қап, шул күні 8 миллион, емі? Әйе, шул видео 8 миллион жеді. Шынки кішілер үшін ол, ну, қараушылар үшін бек сәйір. Нешегінді міне ұрамда ері тұрған кіші любой жырны меңа әйті. Әмен оны жырлым нешектір. Машинасы маң енді. Өзімінің атылар еді. Гитара машинасы, жыр машинасы. Шынки бек көп жыр башымда ұл уақытта еді, тұта едім. Популяр жырларың. Сен бет стримда да сен айта әрхам, сен шында оқаны ойынсың. Анцы да бар, леке онда текст тошып бұла. Жырның сөздерін, аккордларын. Амында яқын тұрады. Амында ұр бірнесе ошмесе, мұнда шындық баштан іске түшірге керек. Жырлаған болса, ұл шыға енді бары бір. Жырламаған болса, шықмай. Ну, мен бүтін жырларыны біле бітірмеймін де, лекен орамдағы кішінің башына бірінші шырақта шул тонылған жырлар келе, популяр. Шоңа көре, аларыны мен жырлайдым, бек көп еттіріп кавер түшірген вақытында. Көп еллар бетінде түшірдім. Шул кавер түшіру сені құтқардың. Әйе, файдалы болды. Бұл рубриканы қар бір кіші де түшіре алмай, шынки бүтін жырны көп еттіріп білерге керек бетінде. Офтанмағым үрлер, ес кімбек өтәдіп, жол шашын көрсең де, офтанма. Екінші рубрика ол чат-рулетка дейб атала. Ол чат-рулетканы хаманда дәуам етә, ол кішіге бік ұшы. Ол интернетта мәне рандомным образым дегенде Ресейнің любой шахарынан, я илінің любой жерінен кіші ләге. Сен білмейсің кімі ләге шәк, екінші басуда. Шулай кішілеге де сен оның білен оралашасын. Блогерлар бұл форматтан рубрика ясырға ойлады енді. Бұлайғына сүйрешіп түгіл, кімді жырлай ол кішілерге оларының эмоцияларын, реакциясын яздыра менімсіман. Кімдір шутқы құра, кімдір түрлі праныклар түшіре жығылып,
түгел күлкетіп, кімдір тілдерін олмаштыра, инглес тілінде баштайсын, қазір бік популяр рубрика. Хам сенің білен Китай қызы сүйлешті, Қытай тіліне кенет кетесін, білсен, елар бік ныға оптырай. Уже шын қызық рубрика. Блогерлар бік башлық шылар енді ол. Теге қар вақыт контент ойларға, креативит дегендей. Қызықлай бір түшірге керек. Шынки Томаша ора. Қызық болудан тоқтау білен кетіп барайынды. О, сәлем. Сәлем, братан. Ишкәлер. Да, кірінгіне, өзін ішік. Нәрсе, баянда ойнайсын, что ли? Ну да, зрак, ойнайменде. О, айда бір жер. Бір жер. Ну айда, айда, мен просто руша көбірек жерлейм. Нормально? Айда, бигай бет, айда. Мен өз жерімді жерлап кетем алайса, ярам? Биг шеп, давай тыңлап барик. Нәмінде жер бар. Храни Аллах во всех своих мирах. Она мой компас на земле, я побеждаю страх. Когда увижу силу эту, будто на волнах. Плыву по жизни радуюсь. Постой, постой, братан. А я? Бұл жерінді бет мен жерлейм, тігі танылған жерші білен, Раил Арысланов білен. Сен неше қол сенің жерің болсын? Так мен Раил Арысланов бетінде. Сен? Әйе! Да ладно, братан, сен что ли? Әйде бірге жерлей қалайса. Әйде тағда шығып жерлейміз сәхнеде, брат. Әйде! Мен әкіне чат рулетка сенің популярлық сұңғы вақыт. Екінші дұлқын алып келді ме? Екінші дұлқын Урам. Урам видеолары. Мені үшінші дұлқын енді чат рулетка дейсәк бұла. Нұл вағытта мен башта рус кішілер білен оралашайдым. Біздегі елдегі кішілер білен. Дүртінші дұлқын енді шетел кішілер білен. 2022-ші елден башлап. Хәм шулық вағытта біраз алданырақ енді баянны баян білен қолана башладым. Баянны битбокс деген направление білен бірләштірдім. Сен баян көңілсіз тұйылды енді өзі ғана? Ну, баян дейіп, бірінші шырақта баянда ойнасан да, көп кіші үшін ол іске инструмент деп тұйыла, қызықсындырып бұл мекшілерді оны білен. Әміне үстіне битбокс құшсан, ұжы заманша. Әннары ол баянда заман күйлерін ойнасан, е, бікнік тонылған, жер шарының популяр жерларын. Ол уақытта бүтен түрлі реакциялар шындық. Ауызлар ашыла, елмайялар, оптырылар, ғажепленелер, аннары орындықтан да түшкені бар еді бір мужикның шол қадар шоққаттып. Ашлары елешкін су ешірген милештен Соғынуларым біттер әлі сені көріп сүйлештем Соғынуларым біттер әлі сені көріп сүйлештем Эх, тола, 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 икі білегім Неге тола, неге йона, икі менім юрегім Неге тола, неге йона, икі менім юрегім Махаббат пияласын, отасын, қорасын, шында хит пияласын, бересін, отасын. Күзде күз, күзде күз, күзде күз, нұрым пияла, құлда құл, құлда құл, құлда құлда пияла. Уфтанма, өмірлік, ескі бік, күтәді, жол шешін көрсең де. Міне бұл яңа рубрика бік
кишиге нукшады. Шоңа көре, ман хадар мен гитара белән генә төшүп барайдым бүтән видеоларына. Баянны куштыргач, йөзләр мең язылучы күбәйде, язылды. Тапшырының матур традициясы барлыққа келді, олда болса, біздің кунақларыбыз әр вақыт өзләрі нендедір бөлек алып келе. Хам Раил де ескермәт өгіл, ошқынып тұра енді сілерге. Әйе, бұл тапшырының озағына жеткеш, біздің ТНВ-ның телеграмына кіріп, мені көрешексіз, сонда менді сізіні бөлеклер білен күтіп қалам. Раил қызықтырып қойды, шыңа көре тапшыру бітуге ТНВ-ның телеграм каналына рәхим етігіз. Сені шулай қазір енді әкірінләп рус тілі музыкантларда яратып қабыл еттілер, мен сен көптен түгіл ұстас ерушының тапшырында болдың, хам ол сені әйтә, сенің бит, сені холық артисты десек те бола бит енді дей ол сен әйтә, шынки сені нәк мұна тамашашы, ғади тамашашы, интернет қолланушы тамашашы көтәріп алып, ол сенің продюсерыңда, ол сенің қораушыңда шулық вақытта, хам ол нәк мұна нәрсе керегін сен өзі әйтә дейіндей ма? Әйе, шынки өзімнің продюсерім йоқ, өзімнің өзім ясадын десек бұла шулайда, халық көтердік десек бұла поддержат етті енді. Шынки оларының қарауы, қанағат бұлы, комментариялар язу, онсы барсы да пайдаға. Шоңа көре мен интернетқа, интернетті 21-ші ғасыр біздің ең... Яхшы ашышы. Яхшы ашышы, изобретениесы дейп, шутлым. Эльдермиш есть. Эльдермиш. Это, да. Как переводится Эльдермиш? Это название деревни и родника. Да, ты чё? Да. Это где-то в Татарстане. Татарстане. Конечно. Да. Эльдермиш. Кой там Эльдермишке, Эльдермишке, кой там Эльдермишке. Чишмеге тишемеле, чишмеге тишемеле. Хаман сине сиен дием, сине хаман сиен дием. Сирме шишемеле, сирме шишемеле. Да, между прочим, нас в студии редко аплодируют. Хазыр инде синең җырларың шактый популярлашып бара дисәм дә ялгышмам, синең әкренләп клипларың чыгып тора. Менә шушы көннәрдә син премьераны салдың. Әлегә дә баягы шул интернет кайма лайны белән татарча, русча шундый күңелле генә микс килеп чыккан. Әни өчен нәкъ менә шундый җырга тукталырга булдың. Әле синең татарча менә шулай официаль клип итеп тәкъдим иткән җырларың юк идеме? Әйе, мен рус тілində жырларыны язам. Мен олай оңайлырақ. Шынки өзімді язам. Бүтін күйіні де, текстін де. Міне татар тілінде язырға планларым бар. Міне башлады менде мұндай бәлекейгене фрагменттан. Әлік-әліктен башымда фикір бар еді. Татар тілін рус тілін білен бірләштіріп, татар тілінде русларға көрсетірге. Менің блог ошалар енді қызықсына башлады. Мен анда татар жырларында жырлым бетін. Көп жырлайсың сен әйе татар жырларында. Шоңалар қызықсына көбісі мында келе. Лейні білен таныш едік, видеолар түшіре едік. Шоңа көре ол менің концертларда қатнашты. Ләкен біздің теге жырыбыз юғы еді. Шоңа мен аңа дуэт әйді ясыйбыз әдейіп тәқдим еттім. Ерегімнің яғына, яғына, яғына Үшам сүйген ярыма, ярыма, ярыма Ең бәхетлі барыма, барыма, барыма Күңілім сеңа ашқында, жоғында
Тапшыруыбызның партнеры Омикрон клиникасы сезгә тормышны барлық матур төсләрендә күрергә ярдәм итәчәк. Шанышлы клиника заманча медицина җиһазлары. Күз күремен дәвалау нибары 12990 сумга һәм бик күп канәгать калган пациентлар. Омикрон клиникасы Казанда Зенин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан. Әйдә гитара да бер тутарча җыр. Зарша? Уфтанма, нәмәне? Әйдә. Уфтанма, өмірлен, Йос көбік үтәді, Жол шәшін көрсен дә, Уфтанма, Йос Артист егет кешенің ғадетті аудиториясы қызлар болаймы? А сенің аудиторияң арасында иратлар да көп. Айы. Мұхаммен мен білген иратлар арасында да сенің сенің ойызылған иратлар көп екен. Нәрсе білен бәлді білсін? Бірінші шырақта ойын құралар үшін ке мен білгенімше... Гитара баян бұл ойын деймі? Айы, тәжірибе бойынша инструментларда көбірек... Иркішілер ойнайынды. Гитарыны бекініқ юараталар өзіләштіріге шылқадар нық яраталар гитарыны, ең популяр инструмент бетінде ол біздің ғаламда. Екінші шырақтан чатрулетка, шынки анда мен көбірек қызлар білен аралашам, қуарарға қызығырақ. Егітлер кіре? Егітлерге қызларыны. Міне, көбірек егітлер білен аралаша башласам интернетта, бәлкей қызлар да артып кетер дейп ойлайым. Шынды екі міне момент енді. Хам көбісі гитарда үйренер үшін менің каналға кірелер еді әлік. Аннарсын рәхмәт оқып орамда тұжы шыратайдым аларына. Неше кішінің үйреттім деп саңыз? Йоқ, неше ғады? Ол уақытта 10 мыңнен артық кіші үйренді дейп өлім. Қазір шытлап табылмай, шынки интернет бетінде анда неше миллионна просмотрлар. Яртысы үйренсе шәп болыр еді деп шытлайым. Ну, орамда бек еші шыратам енді анды кішілеріне. Кім рәхмәт әйті дәрісләрім үшін. Сенің дәрісілер білін үйрендім, ойнарға гитарыда дилер. Семіне бек популяр ютубер бұламынды ол, кім бұла дұрысын шегі блогер бұлға қорамастан, қазір Йонасың ижатқа, нәқ мәне ижат білін, өзірларыңы шығару білін, альбумларың да бар бұған енді сенің әймі, неше альбумың шықты, қам нешін мәне шул, ол бетінде интернет сенің өз темың, әймі тонылған темың. А не ішін мене сәхне, не ішін мене шынды тетатет оралашуға тартыласың? Ну, сәхнеде енді мен өзімні бәлекей сәхнелерімді жәлілі бізді, бізді татып қорадым. Шуңа көре интернетқа башта мен енді ұжы жырлыйдым. Кішілер арасына шығып, зұр концертларғына қоймайдым шулғына. Бірінші шырақта... Аудитория орта, аларының көбісінің концертларда үшірашасы келе аларының, е, түрлі сходкаларда. Мен өзім музык білен бәйлі бұлғаш блогер концертларда қоя алам. Әлбәтті, әйтәлер, интернет білен сәхне бір өкей бір түгіл. Интернетта яқшы жерласан, өзіңні яқшы көрсетсен, концертта шулай оқ
сәхнеде болыр деп болмасқа да мүмкін дейлер. Аңа яңадан, яңа тәжірибе керек, көп жерларға сәхнеге шығырға керек шул уақытта. Ләкин мен деген музыкаль блогер болғаш, жерларымды язғаш, мен концертлар қояла, шуңа көре ник қоймасқа деп шутлайым. Өз жерларымды енді мен лектен язайдым, аларны түгел етіп шығара ғана білмейдім. Алгоритмларын білмейдім. Хам бірінші квартирлікларыны қойғанда, 2015-16 жыларда мында Қазанда. Бік кіші келмейді көп. Шуңнан сым енді бүтінде онлайнға кеттім. Тырышып, тырмашып, аудиторияларын өстіріп, қазір өзімнің турлар қоям, концертлар қоям, шуңа көремін. Қазанда, Ешқына, Мәскеуде, Питер шәхәрлерінде концертлар қоям. Менің үшін ауыр түгіл ол, шынки мен әйткенімше баштан оғы енді түрлі сәхнелерде шығыш жасап өскен кіші, санаторияларда, конкурсларда, бәйгілерде, музыка мәктеплерінде. Шуңа көре, әнді сәхнеде таушсыз кішілерді шыға. Өзімі шуңа көре профессионал боларақ көрсетірге тиішмін деп ойлайменді. Теге, руша айткенде, почему бы нет? Кішіге ашы, ярар әлі ұшамаса. Шуңа көре консерваторияны бітірген кіші музыкада... Ойын қыраларында ойнем. Әйе, ойнем, жырлы білем, жырларымды язам, шуңа көре шығам. Жырлар дегенде, купилар бүтән кішінің жырларын жырлап, ұстарды менде ол яқтан. Теге, көп жырлаға ойнау, қам жырлау моментлары тауышта яқшырай әбетінде. Әйе-әйе. Қаминләші. Лекин қазір әздірек өкінем, ертерек башларға еді өз жырларыма иқтибар берерге. Шынки яза білем мен, көп уақыт шул блокқа кетті бүтән кішілерінің жырына. Көбісі хәтті язушылар яза тіге лучша оригиналы спел деп, андай сөзлер де бар, ансымен рахат іштерге. Лекин өз жырларын да яза алам, фикірлерім бар. Шуңа көре қазір бірінші шырақта шул... Өз ижатым. Өз ижатым, иә. Ғошық бұлма мен сыға тен түге Омыр бұлы тыныш бұл көңіл Соғынарсын нақ мені кіпі Көз яшләрін ғойымсыз түге Мне купсилештік енді ижат турында, сүресіп келесінің шахси тұрмыш турында. Енді экран артында отырған қызлар, ол сұрауын сен айырш берелердір. Бүгін Раил ирекли ме? Әлі енді ирегінде кішісі бар ма? Ирегімде гитарам бар. Гитара баян хам иренгар мұны. Айы, беға жетті. Қызлар көп. Бұлай сингл дегенде инглиша ирекли. Ирекле дейлер. Әйе, пакаға шулай бірінші орында... Музыка. Музыка, карьера, әйе, шыратмадым десек бұлай енді. Теге... Баш жылғанды бәлі қашық болған. Қашық болған вақытлар бар енді. Немене, ғойлі құрыр үшін, анды кіші әлі шыратмадым шулғына. Бік кіші біленді, ол қадар оралашмым енді, теге, клубларға, түрлі жүрлерге ермем. Көбірек іште енді мен. Шоңа көре, выборка да ек десе. Сенің керісін шайынды, сенің бет шулық интернетті аралашу вақытында да көп ұшырақта қызлар қабыл етедір шақыруына. Ек ма? Бұлғалы енді, ну, көп ұшы бет бүтән шақырдан десек бұла. Шынке менің блог ол Татарстандағына түгіл, Ресейде, шетелдерде де қорылар. Штура келмей шол. Хам мүхім сүйләшулер болған ең десек бола. Әсіне жәлілді үлдіз ма өзіңді? Анда сені танылар ма? Біләлер ма? Біләлер енді мүне. Әлесі интернетті популярақ ма жәлілге қарағанда? Йо, мүне көбірек анда қаман телевизор қарайлар бетінде. Бірінші шырақта шыңа мүне таңғыда түшкенде түрлі... Тапшырларда, шыққанда. Олар көре, біле, ешлер енді интернет аша көре,
Чөнки минем видеолар һәр бер шилтәрдә бар. Мин тырышам берсендә генә түгел, бөтенесендә эшләргә. Диге ахват белән аларга дигәндәй. Ну, бу шулай ук зур эш бит. Интернетка кирип бер батсаң. Әйе, шуңа күрә әйтәм бит, минем бөтен вакытымны шул эш ала. Шәхси тормышыма әлегә вакыт калмый. Вакыт юк. Сені мұна ғымман шетелерге барғашында татарша жырлайсың, хам шулай өзіңнен татар жырын популярлаштыруға өліш күртесің. Мұна репертуарда шым-шынлап татарша болған жырлар барлыққа келер ме, Райл? Келер деп ойлайым. Мақсатларым арасында бар, қиялымда бар. Лекен классик жырларын жырларға ұмтылмайым, шынке менім Өзім тұйған сыман, өзім тұйған стилінде жырлымынды мен. Кішілер көніккен, мен татар жыры бұлай яңғырарға тиіш мұң білен мен жырламайым. Мұң мұннан келсе, милизм дегендей, милизмлар ясамайым. Лекен фикірлерім бар. Зірек заманша ясап, түгел татар жырларын шығарға ұмтылам. Тілек бар. Тілек бар. Бір куплетті да бар енді. Аны дегенде, айы міне, бірінші адым, яңа жырымда бәлекей гене татар тілінде куплет яздым. Шоны жырлап кете алам. Айда. Что был сын премьером? Ким дегенде 8 миллион на жип ойсын, тез арада. Шулай болсын, рахмет. Рахмет, Райл, келдеткенің үшін. Бек шат болдығыз бүгін сені көрерге. Көңілі болды. Келешекте де сүйіндіріп тұр, хам татарша жырлар бүрік көбірек болсын. Ютуб каналында біз татарстанлылар сені хар вақыт барып барымыз. Рахмет. Әлігі бір сағатығызның нәқміне біздің тапшыру біле өткәрі өгіз үшін зор рахметі бізіне білдіріп, сілешірге уақыт тапшыру сіздің білен бүгінге сау болаша. Өзіңізіне қамтырмышына яратып ешегіз, исән, имин болығыз.